демек отыз бірінші есабмызда бірінші ішіндегі аралас бөлшектерді мына дұрыс бөлшекке айналдырып аламыз біріншісін жазып қоя беріңіз он екі бүтін жүзден жиырма тұра береді көбейтілген 8 бүтін көбейтіп қосып жіберетін болсақ 9 болып кетеді минус минусқа көбейтілсе плюс болып ашылады 2 бүтін жүзден демек қысқарады екен тоғыз бенен тоғыз қысқарады 8 бенен 8 қысқарып кетеді кезде қалады минус 10 екі бүтін жүзден жиырма бестің өзі плюс екі бүтін жүзден жиырма бестің өзі қалады алған уақытымызда біреуі плюс біреуі минус болғаннан кейін алып жіберуіміз керек алуымыз нәтижесінде де үлкен санның белгісі минус 10 бүтін он деген жауабымыз қалаын екен себебі жиырма бес грамм алынып кетеді ә, бұндай вариантымыз с варианты болып есептанады демек отыз екінші Ол отыз екінші сабымызда та, біздер тапсырманың сыртына бірдей санларды шығарып жіберуіміз керек мына екі көбейтушіде деді бірдей он тоғыз үтір бар екен соны қаусырмадан шығарып жіберетін болсақ он тоғыз үтір тоғыз ішінде 18 сегіз жалғыз қалып қояды и минус он да жалғыз қалып қояды екен қосылған мынау үстында отыз үтір оннан бір отыз үтір соны қаусырманың сыртына шығарып жіберетін болсақ өз отыз үтір оннан деген жауаымыз қалатығын демек тапсырмамыздың ішінде саплаймыз 19, тоғыз үтір көбейтілген ішінен екі шығады плюс отыз бір көбейтілген тапсырманы ішінен екі шығады енді екіні екі жағында да бар болған үшін сол екінің өзін тапсырмадан сыртқа шығарып жібереміз сол кезде 9 қосылған бір деген жауабымыз қалады екен тең бұл тең болады екі көбейту ішін қосатұғын болсақ біздерде он бір ядта тоғыз он бір ядта төрт д бес елу деген жауабымыз қалады екен оны екіге көбейтетін болсақ жүз деген санымызды біздерге беретұғын екен бұл азірде біздерде д варианты болып есапланады отыз үшінші а аралас бөлшектерді дұрыс бөлшектерге айналдырып алайық көбейтіп қосып жіберетін болсақ жеті болады қосылған алтының өзі алтыны бірге көбейтіп беске қосамыз сол кезде он бірді беретұғын екен көбейтілген тапсырманың ішінде бізде бірінші бөлуді орындап алайық ә, мына санды мынаған бөлген уақытымызда біздерде қалады бір бүтін жүзден үш деген жауабымыз қалады ә, бөлуді орындасақ алынған енді көбейтуді орындаймыз көбейтуді орындасақ үш бүтін жүзден үш деген жауабымыз екен енді қайтадан бөлшектерді бас бетіне жазып шығамыз алтыдан жеті плюс 6-дан бір көбейтілген қаусырманың ішін бір бірінен алып жіберетін болсақ біздерде минус екі деген жауап қалатығын екен минус екі енді қайтадан көшіріп шығамыз жеті бөлінген 6. енді плюсты минусқа көбейтеміз плюсты минусқа уақытымызда минус болады енді алты менен екіні қысқарта береміз 2 болып екіні екіге бөлсең бір алтын екіге бөлсең үш болады демек бізде де қалады үстінде он астында үш ума бөлім беріп жіберетін болсақ алтыдан алтыны бірге көбейтсек алты болады мына үшті екіге көбейтсек енді мынаны мынаған көбейтсек жеті мынаны мынаған көбейтіп мына белгімен жазып қоямыз жиырма екі алып жіберген кезімізде бізде де минус шығады 22-ден 7 алынса, 15 болады, асты беті 6. -ы. Бұл қысқарады. Асты үсті үшке бөлінеді. Үсті үшке бөлсен 5, асты үшке бөлсен 2. Демек, на дұрыс бөлсек, дұрыс бөлсек келендер қойтын болсақ, 2-ден асты беті 2 қалдығы 1. Бізде бұндай дерінге вариантымыз. Қандай вариант екен? С варианты. Келендер боламыз, 2 бөлінген 3, бөлінген 1 бөлінген 3. Мұна бөлінді көбейті көйендірсақ, асты бетіне түсіп кетеді минус бір ә, енді мынаны оңдық бөлшекке айналдырып алатын болсақ он бес бөлінген онның сыртылай квадраты минус мынаны да абай бөлшекке айалдырамыз абай бөлшекке айналдырдық жиырма да бөлінген жүз болады тең енді туырсын туырсына көбейтеміз көбейтуді орындаған кезде асты беті тоғыз үсті беті екі болады минус 1 көбейтілген іші қысқарады ә, асты үсті беске бөлінеді ғой үстін беске бөлсең үш болады астын беске бөлсең екі болады үш бөлінген екінің сыртылай квадраты минус асты үсті жиырма беске бөлінеді үстін бөлін, жиырма беске бөлсең бір астын жиырма беске бөлсең төрт төрттен бір тапсырманың ішінде ұлыма бөлім беріледі бірдің басына тоғыздан екі минус тоғыз көбейтілген астын үстін дәрежеге көтеретін болсақ үсті беті тоғыз асты беті төрт кейін минус бір бөлінген төрт тең тоғыздан екіні алған кезімізде минус жеті қалады жеті бөлінген тоғыз көбейтілген тоғыз бөлінген төрт минус бір бөлінген төрт Номенен менен қысқарып кетеді нәтижеде бізде де қалады минус жеті бөлінген төрт минус бір бөлінген төрт онма бөлім төрттен болады әрқайсысының басында бірден минус 7, минус 1 үстебеті минус 8-ді біреті қосылып кетіп, үстебет 4, білген уақытымызда минус 2 деген вариантымыз қалаткен, бұл біздерде көрінбей алыпты, минус 2 деген вариантымыз қалаткен, біздерде бұнында деген вариантымыз, біздерде ба варианты болып есапланады. Демек, мұна есапамызда қалай сілейміз. Тенің кейін, 5 бөлінген 6-ның өзін жазып қоя беремін. Қосылған 2 көбейтілген қосарманың ішін бір-біріне бөліп жібереміз керек. Қалай бөлеміз десе, бағана формада бөлемін. Мына жерде чорнабек болып тұрсын. Қазірше 0/63 бөлінген 0/6. Мынадан 1 үтір жылыстырса, мына жаққа қарай, мынау өшіп кетеді. Мына үтіріміз мына жаққа кетіп қалады. Демек, және бір үтір жылыстырса, мына қарай, мынау мына жерде бір нөл қосады. Демек, таздан жазып 63-ті мен бөлуім керек екен. 60-қа енді бірден беремін алпыс болады алсам үш болады үтір берсем мынаның ізіне нөль қосылады бестен яқ үтір берсем нөл қосылады және бір 0 беремін себебі мына жаққа да және бір нөл беремін себебі жетпейді да енді бестен берсем үш жүз болатығын екен сонымен нөл болады, болады. демек бөлген уақытымда менде шықты бірі тұр жүзден бес минус бір бүтін оннан алты енді тең қайтадан бөлшектің өзін жазып қоя беремін 5 бөлінген алты қосылған екі көбейтілген қаусырманың ішін біре -біре -біре апсетті, бір бүтін 6, көп біреу біреуінен алып бір 6 алты көпбіреу алынған бір бүтін жүзден бес жетемен үшін нөль береміз оннан бес алынса бес болады мынау 5 болып қалды мынау нөлі тұр демек үлкен саның алдында белгісі минус нөлі бес екі белгі бізбезгі еліп қалса енді біздер не қыламыз десе бес бөлінген алтының өзін жазып қойып плюсқа минусты көбейтеміз минус болады екіге елу бесті көбейтетін болсақ бір жүз он бола ма он болады и бір саннан кейін өтір болғаннан кейін мына нөл өшіп кетеді енді ұлма бөлім береміз ұлма бөлім он бірдің басына алтыдан алты бес минус алпыс ә, алты алып жіберген кезімізде де минус алпыс бір қалама бөлінген алты енді демек иә бізе алдасып кеткен екеуміз мына көбейткен уақытымызда бір жүз он екі саннан кейін өтір болады ғой екі саннан кейін демек бір бүтін оннан бір болады мынау мылсан мынанда үтір болады алған уақытымызда бізде де қала қалатұғын екен бір бүтін оннан алты деген затымыз қалады бір бүтін оннан алтыны біздер алтыға бөліп жіберуіміз үшін үтір жылыстыруымыз керек үстінен бір адым үтір жылыстырса мына түрді бір адым ізге жылыстырса мынаң А, астындағы алтының ізіне бір нөл келеді енді астын үстін қысқартамыз нешеге екіге бөлетін болсақ үстін екіге бөлсем төртке ә, ақ бөлейік да төрт астын үстін төртке бөлінеді ғой үстін төртке бөлсек төрт болады астын төртке бөлсек он ә, бес болады бұндай дерлінген вариантымыз бізде с варианты болып есаптанатұғын екен демек отыз алтыншы самызда отыз алтыншы біздер бағанағы есепқа ұқсас ұқсасшыларын тапсырмадан шығаруымыз керек мына көбейтушіменен мен айтамын мына көбейтуші ұқсас деймін себебі екеуінің қасында тоғыз ә, бүтін оннан жетісі бар мен содан ә, не қылып жіберемін тоғыз бүтін оннан жетісін жүзден ә, жетісін қаусырмаы сытына шығарып жіберсем мына біріншісінде бір жүз тоғыз қалады и минус алдында минус отыз жеті қалады енді кейінгісі мына екеуінде де жетпіс бар мен 72-ні қапсырманың сыртынан шығарып жіберемін бірақ минусыменен қосып шығарып жіберемін тапсырмның сыртына минус жетпіс екіні шығарып жіберетін болсам тапсырманың ішінде бес үтір отыз жеті мен минусымен шығарып жатырмын ғой мына бір бүтін оннан екінің алды қайтадан плюске қайту үшін қаусырманың іші минус болу керек бір бүтін оннан екі егер қаусырманы ашқан кезімізде мына минус мынаған тәсерлесіп қайтадан мына плюске қайтарып әкеліп қою керек егер мынаның ішін плюс деп қоятын болсақ қаусырма ашылған уақытында мына минуске өзгеріп кетіп есабымыз қате болып кетуі мүмкін енді есаам тоғыз бүтін жүзден он жеті көбейтілген ә, алатын қаусырман 2, 7, 7, 2, 72, етілген, біре болсақ қаусырманың ішін екі жеті жетпіс екі минус жетпіс екі көбейтілген ішін біреу біреуінен алатұғын болсақ шетінің өзі түсе береді бір үтірді астына тір енді екі жағында да ұқсасы 72 бар деп ойлай береміз 72-ні қаусырманың сыртына шығарып тастайтығын болсақ біз енді 9 бүтін жүзден 17 минус 4 бүтін жүзден 17 қалаты екен тен бұл болады 72 көбейтілген. етілген үшін бір өбірінен апстайтын болсақ 5 деген задыңыз қалады енді көп еткен 10 бір ятта 14 ятта мені 10 бір ятта 35 36 болады екен үш жүз алпыс деген жауабымызды береді бұндай вариантымыз біздеде а варианты болып еааланады демек отыз жетінші самызда берілген мынау демек мынаны көшіре береміз мынаны көшіре береміз тапсырманың ішін бір біріне бірінші бөліп аламыз бөлген уақытымызда бізде де қалады тұғын екен бір бүтін жүзден төрт деген санымыз қалатығын екен минус үш ә, бүтін жүзден он бесті көбейтуіміз керек бір бүтін оннан алтыға нәтижеде біздеде қалатығын екен бес бүтін 100-ден 4 деген санымыз енді қайтадан бірінші бөлшекті жазып қоя береміз қосылған бір бөлінген 16 көбейтілген қаусырманың ішін бір бірінен алып тастайтын болсақ минус 4 деген жауабымыз қалатығын екен сөйтіп екі белгі ізбеі келіп қалсақаусырмаға алып қоямыз демек 3 бөлінген 16 қосылға әк, қосу емес енді минусқа көбейтсек минус шығатында как раз минус жазған екенбіз қысқарады асты үсті төртке бөлінеді ғой мынау менен мынау төртті төртке бөлсең бір мынаны төртке бөлсең төрт қалады плюсты минусқа көбейттік минус шықты бір бөлінген төрт Ұлма бөлім береміз он алтыдан он алтыны бірге көбейтсек төрті босы төртке көбейтсек көбейтсек үш минус төрт алған уақытымызда минус бір бөлінген 16 деген вариантымыз қалады бұл с варианты болып есаптанады отыз демек бізістей береміз мына 6 алтыменен қысқармайтын болса үстіне көбейіліп кетеді 25 бөлінген 6, минус 5, бөлуді көбейтуге айландыр қоятын болсақ үш төбеге екі асты бетінен шығып кетеді минус нөл бүтін нан 5 квадратқа кө, көтеретін болсақ нөл шығады тең енді ішіне ұлма бөлім береміз тің басына 6-дан. демек 6, 25, минус, 5 минус 6-ға болсақ отыз болады көбейтілген 3 бөлінген 2 минус нөлі енді біздер алуды орындайтын болсақ минус бес қалады бөлінген 6, көбейтілген үш бөлінген 2-нің өзі минус олық бөлшекті апай бөлшекке келендіріп қоятын болсақ жиырма бес бөлінген 100 болады екі санның ейін бар астында болды тең енді қысқарат болсақ қысқартамыз мынау менен қысқарып кетеді 3 үшке екі болады Со кезде нәтижеде пайда болады біздерде үстінде минус 5 қалады. 2-ні екі 2-ге 4 болады. Енді 25 пен 100 қысқарады ғой. Асты үсті 25-ке бөлсең, нан 25-ке бөлсең 1, нан 25-ке бөлсең 4 қалады. 1 бөлінген 4. Демек, ұлма бөлім 4-тен, нан басына 1-ден, нан басына да 1-ден. Минус 5, минус 1. Демек, үсті беті минус 6 бөлінген 4 асты үсті екіге қысқарады ғой екі бөлсең үш астына екіге бөлсең екі енді біздерде бөліп жіберетін болсақ Олық бөлшек көрінісінде беріп қойған екен үшті екіге бөлейік үштің жарымы бір жарым яғни бір бүтін оннан бес біздерде бұндай берілген вариантымыз біздерде е вариантымызда берілген екен. бірінші нөл төрт тоқсан сегіздің өзін жазып аламыз минус бөлген уақытымызда бізде де қалаты екен бір түр жүзден төрт көбейтілген жиырма беске көбейтеміз қосылған бір бөлінген тоғыз қосырманың ішін бір біріне алып тастайтын болсақ біздеде минус нөль бүтін жүзден алты қалады көбейтілген жиырма бес қосылған бір бөлінген тоғыз тең көбейтуді орындайтұғын болсақ бізде де қалады минус бір жарым қосылған бір бөлінген тоғыз оық бөлшекке онлық бөлшекті аай бөлшекке айнандыратын болсақ он бес бөлінген он қосылған бір бөлінген тоғыз қысқартылады ғой мына асты үсті қысқартады асты түсті беске бөледі үстін беске бөлсең үш астын беске бөлсең екі болады минус үш бөлінген екі қосылған бір бөлінген тоғыз олма бөлеміз он сегізден екіні тоғызға тоғызды екіге көбейткенде көбейтіп минус белгісімен жазамыз минус жиырма жеті демек алған бірі бірі алып кетеді минус 25 бөлінген 18 минус 1 бүтін 18-ден 7 деген вариантын біз қалады ол бұл варианты бұл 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 демен 40-ншы есабымызда ә, дәріже көтіреміз ішін минус үттен ұқытылады жұп дәреже болған үшін жұп дәреже минус үштады 4 бөлінген 9 болады 2-нің квадрат 4 3-нің квадрат 9 көбейтілген ал мынаны біздер неге айналдырып алайық оллық бөлшекке айналдырып алайық олдық бөлшекті аа бөлшекке айалдырып алайық жетпіс бес бөлінген жүз болады алдында минусы бар сыртылай кубы көбейтілген мынау үстінде сондай қылып дәрежеге көтеріп аламыз апай бөлшекке айналдыратын болсақ он бес бөлінген он сыртылай төртінші дәрежесі көбейтілген минус тақ дәрежеден минус шыға береді дәрежеге көтеретін болсақ төрттің кубы алпыс төртке тең үштің кубы жиырма жетіге тең кубқа көтердік алдында бірақ тақ дәреже болған үшін минусы тұра береді енді төрт бөлінген тоғыздың өзі көбейтілген жетпіс бес пенен жүз қысқарады асты үсті жиырма беске бөлінеді астын жиырма беске бөлсең төрт үстін жиырма беске бөлетін болсаң үш деген жауап қалады сыртылай куба. көбейтілген бұның қысқараты асты үсті беске қысқарады үстін беске бөлетін болсаң үш қалады астын беске бөлетін болсаң екі қалады төртінші дәрежесі көбейтілген минус 64 бөлінген ә, 27-нің өзі қала біретті. Енді 4 бөлінген 9 тұра бесін минус, ә, тақтар жеп үшін минус сақыламып қалады. 3-тің көбі 27 кетен, 4-тің көбі 64 кетен. Көбі етілген 3-тің 4-тің үштәрі жесі бізде қалады 81 ге кетен болып, ал 2-тің 4-тің үштәрі 16-ға тен болады қан екен. 64 27. Демек, кетеді бізде алпыс төрт пен алпыс төрт қысқарып кетеді жиырма мен жиырма қысқарып кетеді мына екі минусымыз плюске айланып кетеді біреу біреуіне көбейтіліп сексен бір менен тоғыз қысқарады мынаған тоғыздан болады ал 16 алты мен төрт қысқарып мына жаққа төрттен болады демек де қалады төрт тоғыз бөлінген төрт бұл екі бүтін төрттен бір дегені жуамыз бұндай делінген вариантымыз ондық бөлшек көрінісінде екен бұл екі бүтін 25-ке тем болып, бес ақланады. Дұ варианты екен сонымын.